Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Қазақстан Республикасының президентінің жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің алаңына қош келдіңіздер. Пресс-конференция Акимов областей, посвященных социально-экономическому развитию регионов нашей страны в новой реальности. У нас в гостях Аким Актюбинской области Бердибек Мажибекович Сапарбаев. Добро пожаловать, мы рады приветствовать вас на нашей площадке. Уважаемые коллеги, мы работаем в прямом эфире. Уважаемый Бердибек Мажибекович, предлагаем после вашего вступительного слова перейти к формату вопрос-ответ. Қайырлы таң, құрметті баспасөз қызметкерлері, көрермендер. Доброе утро, уважаемые работники средств массовой информации, телезрителей. Біздің ең негізгі міндетіміз, мақсатымыз қазіргі таңда мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың берген тапсырмасы экономиканың даму қарқынын қамтамасыз ету арқылы халықтың тұрмысын, әл-ахуалын жақсартуымыз керек. Екінші мәселе, халықты жұмыспенен қамтамасыз етіп, жұмыссыздардың санын көбейтуіміз керек. Үшінші мәселе, атқан жұмыстардың негізгісі осы мемлекет басшысының берген тапсырмасын орындау арқылы халықтың тұрмысын күннен күнге жақсарту. Енді мынау өткен 10 айдың қорытындысына келетін болсақ, негізінен мемлекет басшысының берген тапсырмасы негізгі әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер былтырғыменен салыстырғанда төмен болмау керек. Ол үшін өңірдегі саяси қоғамдық жағдай тұрақты болу керек. Қазір менің енді сіздерге баяндайтыным негізінен қазіргі таңда қоғамдық саяси жағдай тұрақты, бір шығып атқан саяси немесе әлеуметтік мәселелер жөнінен елді мекендер жоқ. Соның арқасында жалпы облыстағы жарты жылда экономиканың даму қарқыны былтырғыменен салыстырғанда 5% құрап отыр. Біздің енді болжамымыз бойынша жасалып атқан іс-шаралардың нәтижесінде жылдың аяғында экономикалық өсім былтырғыменен салыстырғанда 101,5% болады. Біздегі енді ең негізгі көрсеткіштің біреуі ол өндіріс. Енді мына кестеде көріп отқандарыңыздай, былтырғыменен салыстырғанда 96,8%. Оның енді екі ең негізгі себебі бар. Біріншіден, өткен жылы облыста ең ірі 4 кәсіпорын іске қосылған болатын. Оның біреуі Жаңаөзендағы газ өңдейтін завод, екіншісі Ақтөбедегі рельс шығаратын завод, одан кейінгі темір жол. Соның нәтижесінде екінші мәселе, қазіргі дүние жүзіндегі болып атқан экономикалық дағдарыс біздің енді кәсіпорындарға да өзінің әсерін тигізіп жатыр. Бірақ біз енді қазір тиісті іс-шаралар жасап жатырмыз. Арнайы жұмыс тобын құрдық, арнайы іс-шара жасалған. Солардың негізінде жылдың аяғына дейін 5 жаңадан кәсіпорын жұмысқа қосылу керек. Біз бұл жөнінде тапсырманы толығымен орындаймыз. Ауыл шаруашылығынан енді өсім бар. Келесі бір біздің енді былтырғы деңгейге жетпей жатқан көрсеткіштің біреуі ол облыстың экономикасына инвестиция тарту. Оның негізгі себебі жаңа айтылған былтырғы жылғы жаңа кәсіпорындардың іске қосылуына байланысты. Бірақ енді біз осы қазіргі таңдағы жетпей отқан 139 миллиард инвестицияны сол жаңа қосылатын кәсіпорындар басқа да іс-шаралар арқылы орындаймыз ба деген ойымыз бар. Екінші бір көрсеткіш былтырғыдан төмен, ол мынау құрылыс. Құрылыс та бұл осы инвестицияға байланысты. Құрылыстың қазірге жетпей жатқаны 39 миллиард. Бірақ біз мынау Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасына сәйкес салынып жатқан құрылыстар бар. Соның барлығы осы қараша, желтоқсан айларында іске қосылу керек. Соның нәтижесінде біз жылды былтырғыдан төмен аяқтамаймыз. Енді ең үлкен көрсеткіштің біреуі ол жұмыспен қамту, жұмыссыздық. Осы өткен 10 айдың ішінде жұмыссыздықтың деңгейі былтырғы мен салыстырғанда 4
8 болды. Ол республикалық көрсеткіштен 0,1% төмен. Ең үлкен тапсырманың біреуі, ол бағана айтып кеттім, баға жөнінен. Бұл жөнінде бізде инфляцияның көлемі осы өткен 10 айда 107,2%-ді құрады. Бұл республиканың ортақ деңгейімен салыстырғанда 1% төмен. Жалақыдан да енді өсім бар, оны өздеріңіз көріп отырсыздар. Самая главная задача, которая поставлена президентом перед руководством области, это обеспечить рост экономики области и на основе этого обеспечить рост благосостояния жителей, не допустить роста безработицы. Сейчас мы принимаем все меры для того, чтобы выполнить поручение президента. Конечно, это в первую очередь зависит от общественной политической ситуации в области, которая на сегодняшний день является стабильной, социальных напряжений населенных пунктов нет. И что касается основных социально-экономических показателей, вы сейчас на этой таблице видели, по 3 показателям мы отстаем от прошлого года, но у нас есть соответствующие планы, соответствующие мероприятия, на основе которых мы достигнем прошлогодного уровня. Самый главный экономический рост по итогам текущего года по сравнению с прошлым годом составит не менее 101,5%. Вы сами хорошо знаете, что на экономику региона, все-таки мы являемся нефтяным регионом, влияет мировой кризис, но несмотря на это мы примем меры, чтобы вот по инвестиции, по объемам строительных работ и в целом по объему промышленности, чтобы у нас показатели были не ниже, чем были в прошлом году. Как я уже сказал, самый главный вопрос – надо найти дополнительные источники резерва роста экономики. Нами создана специальная рабочая группа, разработан план мероприятий по, в первую очередь, оптимизации бюджета и изысканию дополнительных источников. За этот период мы оптимизировали бюджет области на 2,3 миллиардов тенге. Сейчас проводится инвентаризация по отношению простаивающих или там неработающих предприятий, учреждений, зданий и объектов. Одним из главных резервов, как было сказано президентом страны, это развитие государственного частного партнерства. Мы сейчас в первую очередь с нашими бизнесменами и предпринимателями работаем. Буквально недавно состоялась у меня встреча с ними. Мы им внесли свои предложения. В основном это касается социально-культурных объектов, объектов жилищно-коммунального хозяйства и жилищного строительства. Следующий вопрос – это увеличение казахстанского содержания. В целом, по этому показателю мы в республике занимаем неплохое место, но мы считаем, что с учетом той ситуации, которая сейчас есть в мире и в наших соседях в Российской Федерации, мы должны в первую очередь обеспечить использование продукции своих товаропроизводителей, максимально снижать объем импорта и увеличивать объем экспорта. И еще одним из источников мы считаем, что мы добываем газ. На сегодняшний день самый дешевый газ это в Актюбинской области. И мы приняли решение со следующего года в первую очередь все транспортные средства бюджетных учреждений перевести на газ. Это нам даст примерно 2 раза сокращение, во-первых, денежных расходов, ну, во-вторых, экономия горюче-смазочных материалов. Вот мы предварительные итоги сделали по одному району, и эти итоги показывают, что есть резервы где-то примерно 25-30%. Еще одним из резервов, это тоже было сказано президентом страны, это работа с международными финансовыми организациями. На сегодняшний день мы заключили договор Европейским банком реконструкции и развития на 7 миллиардов тенге на ремонт и восстановление объектов водоснабжения, водоотведения и теплоснабжения. Буквально вчера я встречался с руководителем представительства Азиатского банка развития. Мы им тоже предложили 31 проектов на сумму 15 миллиардов тенге. Тоже в основном это жилищно-коммунальный сектор, жилищное строительство и дороги. Следующее, на что хотел обратить внимание, это
исполнения поручений президента по отношению проектов, включенные в государственные программы индустриального и инновационного развития. В целом, по нашей области в эту программу включены 91 проектов на сумму 800 миллиардов тенге. На сегодняшний день реализовано 71 проектов на сумму 600 миллиардов тенге. Президент сделал замечания по отношению простаивающих, по отношению проектов, которые не введены на полную мощность. На сегодня в области 2 предприятия, которые простаивают, но мы с ними работаем. Один проект мы до конца года ведем, а второй проект будет принят механизм реабилитации. 9 проектов работает от 30 до 70%. Индивидуально с каждым проектом мы работаем. В этом году мы должны ввести 8 проектов на сумму 9,8 миллиарда тенге. На сегодняшний день 3 проекта введены, как я уже в самом начале сказал. Остальные 5 проектов будут введены до конца года. Специально для того, чтобы привлечь инвесторов и создать им условия, мы создали индустриальную зону. Работа там полностью завершена с поддержкой правительства. По программе «Дорожная карта бизнеса 2020» мы получили около 4 миллиардов финансирования и миллиардов тенге софинансирования с областного бюджета. На сегодняшний день все работы по отношению создания инфраструктурных возможностей для инвесторов созданы. И мы сейчас работаем с инвестором. Примерно по нашим расчетам должно быть не менее 10 крупных, около 30 средних и мелких предприятий. В результате мы должны создать не менее 2000 рабочих мест. Следующий вопрос, это что касается проведения международного форума. Президент сказал, что мы должны использовать различные варианты, возможности. И вот 27 ноября мы проводим международный инвестиционный форум, куда мы приглашаем инвесторов. Уже предварительная работа проведена. Мы думаем, что на этом форуме мы подпишем 15 соглашений на сумму 1 миллиардов тенге. Один из главных поручений президента – это развитие малого и среднего бизнеса. Дополнительно в истекшем году открыто 8 тысяч субъектов малого и среднего бизнеса. В целом субъекты малого и среднего бизнеса по области составляют 52 тысячи единицы. Из бюджета было выделено 3,8 миллиардов тенге. Выпущено за этот период субъектами малого и среднего бизнеса 192 миллиарда тенге продукции. И налоговое отчисление составляет 25,5 миллиардов тенге. В результате сохранены около 12 тысяч рабочих мест, созданы 4600 новых рабочих мест. Для того, чтобы пропагандировать, разъяснять бизнес, мы на территории области открыли 15 филиалов Центра поддержки предпринимателей, 12 бизнес-школ и буквально недавно открыли Центр обслуживания инвесторов. Хотелось бы несколько слов сказать по отношению агропромышленного комплекса. Мы не только индустриальная область, мы и аграрная область в целом. Я уже в самом начале сказал, 120 миллиардов тенге этот сектор произвел продукции, рост по сравнению с прошлым годом есть. Только вот по государственным программам 5 это Сыбаға, Құлан, Алтын асық, Рыс, привлечено около 20 миллиардов тенге. И в результате закуплено более 10 тысяч скота. И мы сейчас планируем специально для агропромышленного сектора создать индустриальную зону. Выделили около 100 гектаров земли, выделили около 5 миллионов тенге для составления технико-экономического обоснования. В этом году должен быть реализовано
по этой отрасли 21 проектов на сумму 80 миллиардов тенге, и мы должны создать новых около 500 рабочих мест. Основным приоритетом развития сельского хозяйства мы считаем, это главный вопрос, это переработка продукции сельского хозяйства, особенно животноводства. К сожалению, мы пока 100% себя молочными продуктами не обеспечиваем, поэтому мы приоритетом считаем переработку мяса, молока. Второй вопрос – это диверсификация растениеводства. Вы из средств массовой информации хорошо знаете, к сожалению, с погодными условиями в последнее время урожайность по твердым зерновым очень низкая, поэтому сейчас дано поручение всем руководителям агроформирования по отношению к диверсификации производства. То есть надо уже какие-то другие виды побольше уделить внимание на овощи, на бахчевые, на просу, ну и так далее. Следующий вопрос, это одним из условий для увеличения поголовья скота, это создание кормовой базы. Өздеріңіз жақсы білесіздер, малдың басын көбейту үшін ең біріншіден оның жемі, шөбі тұратын жерлері болу керек. Сондықтан біз қазір мынау суармалы жерлерді пайдалану арқылы осы жем-шөпті көбейтсек па деген ойымыз бар. Келесі бір осы ауыл шаруашылығын дамытатын жолдың біреуі ол суармалы жерлерді көбейту. Біздің облыста есеп бойынша 28 мың гектар суармалы жер бар. Өкінішке орай оның қазіргі таңда 43% ғана пайдаланады. Біз қазір мынау республиканың су комитетіменен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Солардың қызметкерлеріменен, одан кейін мынау Азия даму банкіменен, сондағы мақсатымыз келесі жылы ең кем дегенде қосымша 5 мың гектар суармалы жер іске қосылу керек. Оған бізде негіз бар. Ең негізгісі судың жердің астында, жердің бетінде запастары бар. Сіздердің назарларыңызға айтуға болады, бізде 3 су қоймасы бар, жарты миллиардтай суы бар, 30-ға жуық өзендер бар, 1000-ға жуық көлдер бар. Тек қана оларды тиімді пайдалансақ, онда біз суармалы жерлерді көбейтуге барлық мүмкіндігіміз бар. Жаңа мен айтып кеттім, елбасының берген тапсырмасы мынау 33 әлеуметтік маңызы бар ауыл шаруашылық өнімдеріндегі бағаны, тамаққа бағаны өсірмеу деген. Ол жөнінен бізде енді соның ішінде шығарылмайтыны күріш, қанық, содан кейін шай, қалғанның барлығы өзімізден шығады. Қазіргі таңда бағаны өскен осылар, оған қосымша мынау картофель, пияз да бізде аз, кейін сәбіз. Біз енді оған енді тиісті шаралар қолданып жатырмыз. Басқа өңірлердегі сияқты бізде әр сенбі сайын ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өткізіледі. Үлкен сауда орталықтарында әлеуметтік бөлімдер бар. Одан кейін бізде коммуналдық табыс деген базар бар. Оның да негізгі мақсаты басқаларменен салыстырғанда мынау халыққа төмен бағаменен ауыл шаруашылық өнімдерін сату. Следующий отрасль – это строительство, главный локомотив развития экономики. Вы сами хорошо знаете, я уже сказал, что мы, к сожалению, по сравнению с прошлым годом на 39 миллиардов тенге имеем отставание, но сказал, что у нас возможность есть, до конца года мы обеспечим. Самый главный вопрос – это жилищное строительство. Здесь нам очень хорошо помогает государственная программа «Нурлы-жол», через фонд «Байтерек», через другие источники мы получаем дополнительные финансовые средства. На сегодняшний день мы ввели в эксплуатацию 343,6 тысяч квадратных метров. До конца года этот показатель будет не менее 476 тысяч квадратных метров. В результате мы обеспечим где-то около 4700 семей квартирами. Мы считаем, что здесь одним из источников является развитие коммерческого жилья. Я уже сказал, что разговоры с нашими бизнесменами состоялись, они охотно на это идут, и сейчас мы это будем использовать. По отношению Самұрық-Қазына тоже мы сейчас работаем. Вы знаете, что есть специальный фонд Самұрық-Қазына недвижимость.
которые также в некоторых регионах Казахстана строят жилье. Они до 1983 года на территории Актюбинской области строили. Сейчас мы идем переговоры, чтобы они дополнительно выделили деньги. И, конечно, как было сказано, это средства международных банков. Но что касается жилищно-коммунального хозяйства, в целом-то здесь нормально, но как по всей стране, один из самых главных вопросов – это износ основных средств и теплоснабжению, водоснабжению, водоотведению. Вот здесь вот проценты указаны, которые составляют от 45 до 70%. Сейчас мы работаем по государственной программе «Нурлы жол», где выделяются деньги на проведение соответствующих ремонтов. По отношению Европейского банка реконструкции и развития я сказал. По отношению газа, газообеспеченность в целом по нашей области составляет 86%. Но, несмотря на это, еще есть населенные пункты, где нет газа. Мы сейчас работаем Казтрансгаз Аймахом, заключаем с ними договор дополнительно на 20 миллиардов тенге, для того, чтобы к 2020 году примерно 98% населения обеспечить газом. Ну, по транспорту, это одни из главных вопросов, больных тем для нашей области. Протяженность дорог составляет 6600, из них 4700 местного значения. Из них где-то 3-2 тысячи километров не соответствует всем категориям. К сожалению, в 3 наших районах, это Шалхарский, Байганинский и Мугалджарский районы, между ними нет нормальных дорог. Поэтому сейчас мы правительством и соответствующими министерствами работаем. Вы знаете, что по территории области проходит дорога Западный Китай, Западная Европа. Сейчас она завершена, протяженность составляет 628 километров. Прошел конкурс, со следующего года будет начата реконструкция дороги Ахтубе-Атрау-Астрахан. Мы ведем переговоры о том, чтобы они работу по реконструкции этой дороги закончили к 2019 году, потому что там протяженность составляет 430 километров. Вторая дорога – это Ахтубе-Орск. Здесь тоже мы сейчас совместно с Министерством индустрии и развития работаем по отношению привлечения средств международных банков. Следующее направление – это поручение тоже президента по отношению строительства дороги Центр-Запад. Это Астана, Аркалык, Ахтубе и Ахтау. Здесь тоже мы работу ведем. Что касается авиационного транспорта, здесь у нас неплохо налажена связь со всеми компаниями, которые осуществляют авиационные рейсы. Буквально недавно состоялась встреча Казахэйром, Бекэйром. Вот буквально 2 месяца тому назад они открыли новые маршруты Атрау, Чимкент. Ну, мы сейчас дополнительно работаем, в первую очередь, внутри Казахстана, потом выход в нашей соседней области. Самый главный вопрос, я в самом начале сказал, это занятость. Как и по всей стране, у нас разработан план содействия обеспечения занятости населения, соответствующие мероприятия. В результате вот по реализации этой программы созданы 14 939 рабочих мест. Мы сейчас работаем по всем другим государственным программам, в результате которых открываются новые рабочие места. Что касается высвобождения на сегодняшний день, сокращения. Сегодня сокращение составляет 305 рабочих мест. Есть, которые ушли на 50%, которые находятся в трудовом отпуске. Их всего составляет, в общем, 1600 человек. Регулярно работает трехсторонняя комиссия с участием профсоюзов, работодателей, каждое предприятие, где есть проблемы, мы с ними вместе обсуждаем, какие проекты, реализованные по государственной программе «Дорожная карта занятости 2020». Здесь таблицы есть, я не буду его пересказывать. Что касается здравоохранения, это один из главных вопросов. Как видно из этой таблицы, в последнее время по основным видам заболеваний снижение есть,
но все равно проблемы остаются. Особенно, что касается онкологических заболеваний, туберкулеза. Мы проводим уже 3-й год, как по всей стране, скрининг. В результате выявляем тех больных, и потом им даем направление, чтобы они лечились в соответствующих медицинских учреждениях. Внедряются новые инновационные технологии, новое оборудование. И еще одним из таких проблемных вопросов, это по опросу среди населения, это работа скорой помощи. Но мы сейчас создаем, как по опыту Павлодарской области, диспетчерская служба по контролю работы машин скорой помощи. И еще один вопрос – это медицинские кадры. Хотя мы имеем свой медицинский университет, недостаток медицинских кадров 90 единиц, но мы сейчас с нашими районами совместно с медицинским университетом работаем, чтобы 100% обеспечить медицинскими кадрами. Но что касается образования, первый вопрос, что обеспеченность детей дошкольными учреждениями, этот процент составляет 87,9%, выше, чем по республике, но проблемы есть, особенно по городу Ахтубе. Для вашего сведения могу сказать, что если по области очередников на получение мест в детских дошкольных учреждениях составляет 32 тысячи детей, то по городу Ахтубе 31 тысяч. Пути решения – это первое, конечно, строительство. Второе, как было в самом начале сказано, использование государственно-частного партнерства и возможности наших бизнесменов. И, конечно, социальная ответственность крупной компании, которая работает на территории области. Что касается технического и профессионального образования, здесь мы работаем по отношению внедрения дуального образования, переход на договорную подготовку и, конечно, передача в управление некоторых колледжей крупным компаниям. И по отношению к культуре и спорта, это наш тоже главный вопрос, чем больше наши, в первую очередь, дети будет занято в кружках культуры, спортивных секциях, тем меньше будет правонарушений. Здесь указано, какая работа проводится. В целом занятие массовым спортом составляет 26,5%, но есть здесь вопрос, особенно по отношению использования имеющихся объектов культуры и спорта. Здесь есть совместный приказ Министерства образования и Министерства культуры и спорта, аналогичный у нас. Мы сейчас с ними работаем, дальше будем заниматься по отношению проведением массовых мероприятий для населения. Менің сіздерге айтайын дегенім осы, жалпы енді тапсырманы орындауға жұмыс істеп жатырмыз. Жаңа басында айтып кеттім, жылдың аяғына дейін барлық мемлекет басшысының берген тапсырмалары орындалады. Я вам кратко рассказал о социально-экономических итогах за 10 месяцев. Самое главное – это выполнение поручений президента. Как было доложено, все поручения президента с учетом возможностей области до конца года будет выполнено. Рахмет, спасибо. Сергей Рахмет, уважаемые коллеги, а теперь перейдем к вопросам. Пожалуйста, первый вопрос, Казинформ. Дамир Байманов, Казинформ. Бердбек Машбекович, у меня вопрос. Есть ли в вашей области проблемы с освоением средств программы Нурлы жол? И вообще, в целом, сколько проектов реализуется в регионе по этой программе? Во-первых, у нас вообще в целом по отношению освоения бюджетных средств проблем нет. Выделенные государственные средства по итогам 10 месяцев исполнены на 99%. Что касается государственной программы Нурлы жол, нам выделено 9,8 миллиардов тенге. На сегодняшний день исполнение составляет 86,7%. До конца года будет исполнено на 100%. В основном эти средства направлены, я сам вначале об этом уже говорил, на жилищное строительство, на строительство объектов образования и на жилищный коммунальный сектор, то есть водоснабжение, теплоснабжение и водоотведение.
Благодарю вас. Келесі сұрақ Бақ Кизет. Бердібек Мәшбекұлы, Ақтөбе мұнай зауыты жаңа мұнай көлемін өндіруді азайтты. Жалпы бұл енді бюджеттің кірісіне әсер ететіні белгілі. Өнердің экономикасына осы жағдай қалай әсер етіп жатыр? Екінші сұрақ, Асқат Шақаров пен Галит Жапаровтан кейін Ақтөбе өнерінде жаңағы олимпиадалық спорт түрлерінен ешкім медаль алып жүрген жоқ. Жалпы алда Рио олимпиадасы келе жатыр. Осында бағытты олимпиадалық спорт түрлерінен чемпиондар даярлау, жалпы спортшылар дайындау қалай жүргізіліп жатыр? Біз енді Ақтөбенің футболын жақсы білеміз. Басқа да спорт түрлеріне қандай көңіл бөлініп жатыр? Осы туралы айтып өтсеңіз, рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Бірінші, Ақтөбе мұнайгаз жөнінде ол өзінің өндіретін өнімдерін төмендетпейді. Жақын босамайды, жалақы қысқармайды. Негізгісі өнім кемімейді. Сондықтан ол біздің экономикамызға негізгі әсер ететін сол біздегі мұнай компаниялары. Оның ішінде осы Ақтөбе мұнайгаз. Жаңа мен өзіміздің болжамымызды жасап атқан жұмыстарымызды айтып кеттім. Сондықтан ондай бір үлкен әсері болмайды, төмендеу болмайды, берілген тапсырма орындалады. Спорт жөнінен айтқаныңыз дұрыс. Осы соңғы кезде Ақтөбе өңірінен олимпиаданың жүлдегерлері шыққан жоқ. Бірақ енді біздің бір үмітіміз бар. Өздеріңіз білесіздер, осыдан бір 4 ай бұрын Астана қаласында бірінші рет дзюдо күресінен әлем чемпионаты өтті. Сонда біздің Руслан Ибраев күміс жүлдегер атанды. Қазір енді Руслан көптеген халықаралық жарыстарға қатысып жүр. Қазір алған балымен есептейтін болсақ, ол 5-ші орында. Біздің енді үмітіміз ол ертең сол Рио-де-Жанейрода болатын олимпиадаға жолдама лицензия алады деген. Жалпы енді спортты айтқаныңыз дұрыс. Біз енді қазір негізі соған көңіл бөліп жатырмыз. Бағана менің айтқаным кәсіпкерлерді, кәсіпорын басшыларын тарту дегендегі біреуі осы. Бізде енді қазіргі таңда шын айтқан кезде спорт нысандары жетіспейді. Әсіресе балаларға деген біз қазір соны енді қолға алып жатырмыз. Енді жылдан бастап сол демеушілердің, кәсіпкерлердің көмегіменен қосымша спорт нысандарын саламыз. Спортқа деген көңіл кішкене болса да жақсарады. Өйткені себебі мен жаңа айттым ғой, неғұрам біздің әсіресе балдарымыз спортпен айналысса, соғұрам олар тәртіпті болады. Ешқандай жаңа қылмыс деген болмайды. Футболға келетін болсақ, ол жөнінде енді сіздер менің пікірімді білесіздер. Баспасөзде біраз ол жөнінде жаздыңыздар. Менің ойымша, футболды дамытқан кезде ең бірінші балдарды, жастарды өзіміздің тәрбиелеу керек. Қазір біз футбол командаларына қарайтын болсақ, негізінен көбісі ойнап жүрген легионерлер. Мысалы, Ақтөбе футбол командасы. Біреу-ақ Логвиненко Ақтөбеден шыққан, басқа ешкім жоқ. Сондықтан біз енді қазір сол команданың басшыларына сондай талап қойып отырмыз. Негізінен өзіміздің жергілікті футболшылар болу керек. Әрине, легионерлер де болу керек, онсыз болмайды. Бірақ ол көп болмау керек, қазіргідей. Өйткені енді оның ішінде біздің ойымызша легионердің ішінде легионері бар, ойнайтындары жақсы. Вот соларды алуымыз керек. Біздің мына балдарымызды, жастарымызды тәрбиелеу үшін біздің жастарымыз соларға қарап мына футболмен айналысу үшін. Енді кейбірден баспасөзде жазады, Сапарбаев келгеннен кейін Ақтөбеде футбол жабылады деп. Футбол жабылмайды. Біз енді жақсы түсінеміз, футбол деген ол халықтың ойыны, халық жақсы көреді. Сондықтан ол дамиды, ары қарай оны қолдаймыз. Сізге рахмет. Келесі сұрақ Хабарға кеттігі. Руслан Идрисов, телеканал Хабар. Бердібек Машбекович, вы говорили про реализацию программы РС
И в эфире нашего телеканала мы показывали жителя вашей области, который купил 50 коров, однако пока не может приобрести оборудование, потому что вот как раз-таки по программе деньги ему не выделили до сих пор. Почему такая ситуация складывается, как она будет меняться? И сразу же вопрос также про агропромышленный комплекс. Известно, что из-за засухи и низкого урожая зерна ваши фермеры многие перешли на разведение скота. Как вы считаете, почему вот они были вынуждены, скажем так, распрощаться с зерном, да? Денег, которые выделяются по программе РС. Эта программа, в первую очередь, направлена на переработку продукции сельского хозяйства, на создание молочно-товарных ферм и так далее. О том предпринимателе, о котором говорите, буквально недавно я у него был, я его хозяйство смотрел. Вообще интересно, вот что такое поддержка со стороны государства, бизнеса. Он по профессии врач, работал в России. И переехал сюда, профессию врача оставил, стал животноводом. Он начал с одной коровы, а сейчас у него уже 50 коров. А что касается, что он до сих пор не может получить те деньги, которые ему положено, там это связано с представлением документации и наличием коров. Сейчас я дал поручение нашему управлению сельского хозяйства. Я думаю, что он буквально в ближайшее время получит соответствующее оборудование, соответствующие денежные средства. Что касается перехода наших крестьян из растениеводства и животноводства, потому что мы живем в условиях рынка, надо заниматься тем делом, где есть прибыль, где есть выгода. Вы сами правильно, Руслан, сказали, что с учетом погодных условий последние 7-8 лет наши зерновики получали урожай от 3 до 5 центнеров из гектара. При этом никогда прибыль не будет. Поэтому они перешли к животноводству, и животноводство на сегодня является очень прибыльным. Тем более государство выделяет очень огромные средства. Вот вы сказали РЫС, я назвал, кроме РИСа, еще 3 государственных программ. Я для вашего сведения могу сказать, что только сельхозники Актюбинской области за 10 месяцев получили государственные субсидии в объеме 6,2 миллиардов тенге. Из них 1,5 миллиардов за счет областного бюджета, остальные за счет республиканского бюджета. То есть хорошая поддержка есть. Тем более для наших животноводов выгодно, что мы находимся рядом с Российской Федерацией. То есть вопрос реализации продуктов нет. Тем более я вот в своем выступлении говорил, что поручение президента по отношению к переработке продукции животноводства. Здесь тоже, опять же, государство выделяет деньги, просто надо заниматься. Поэтому я считаю правильно, но растениеводством тоже надо заниматься, я говорил. Но там надо провести диверсификацию. Наверное, надо будет площади на зерновых надо уменьшить, надо заниматься бахчевыми, овощами и так далее, за счет использования поливных земель. Благодарю вас, уважаемые коллеги. Я бы хотел напомнить, что в преддверии пресс-конференции акимов областей вы можете направлять интересующие вас вопросы на наш сайт org.com.kz. А сейчас хотел бы озвучить один из поступивших вопросов. Азамат Елеу Мырзадан келген сұрақ. Ақтөбе мен Хромтау арасындағы жалғайтын текелей теміржол қашан салынады? Өйткені қыс мезгіліне екі қаланың арасында жол жиі жабылады деген сұрақ келген. Ну, біріншіден Ақтөбе менен Хромтаудың арасындағы жолды жиі жабуға біз мүмкіндік бермейміз. Тиісті басқармаларға мынау Қазақстан автожолына тапсырма берілген, олардың техникасы, мүмкіндіктері бар, сондықтан ол жолды біз әрдайым ашық ұстаймыз. Екінші, темір жол жөнінен. Сіздер білесіздер, мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, мынау Хромтау Алтынсарин деген үлкен жол салынған болатын, ұзындығы 407 шақырым, құны 30 миллиард теңгенің. Сондықтан енді қазіргі таңда Хромтау менен Ақтөбенің арасынан темір жол салу, менің ойымша ол енді тиімсіз деп. Оның үстінен мынау Жезқазған менен Бейнеудің арасында салынған темір жол бар, біздің облыстың үстінен өтетін. Ал бірақ жолдың ашылу жөнінде біз әр уақытта бақылап, тиісті ашық болуын қамтамасыз етеміз. Сізге көп рахмет. Келесі сұрақ Айқын газет.
Бейсен Тәжібаев, Айқын газетінен. Бердібек Мәшбекұлы, менде екі сауал. Біріншісі, Ақтөбе діни экстремизм бір күрделенген аймақ ретінде саналады. Қазіргіде терроризм қаупі күшейген уақытта бұл мәселенің алдын алу жұмыстары қаншалықты жұмыс жүріп жатыр? Сол жайында айтсаңыз. Және екінші сауал, кеш үкіметте игерілмеген қаржылар жайында қатты сын айтылып жатыр. Бұл игерілмеген қаржының сіздің облысыңызға қаншасы тиесілі және жыл соңына дейін игеріліп біте ме? Осы жайында айтсаңыз. Діни жағдай жөнінде Бейсен қойған сұрағыңыз дұрыс. Сізбен келісеміз. Біздің өңір енді осы жағынан проблемасы бар өңір болып есептелінеді. Бірақ бұл мәселеменен толығыменен ең бірінші біздің қауіпсіздік комитетінің департаментімен, басқа да право қорғау органдарыменен бірігіп әрдайым жұмыс жасап жатырмыз. Егер мысалы бұрынғы осы әсіресе салафиттер дейміз, жихадтар дейміз, солармен айналысатындардың саны әлде қайда төмен. Біз олардың барлығын білеміз. Әрқайсыменен сол жаңағы арнайы органдар арқылы бірігіп жұмыс жасаймыз. Бізде 4 аудан бар. Ол Темір, Байғанин, Шалқар, Мұғалжар аудандары. Біз осы аудан үшін жақында ғана Темір ауданынан прокуратураның қасынан бір аймақ аралық, өңір аралық орталық құрдық. Бұл орталықтың негізгі міндеті осы діни экстремизмменен айланысу. Оған қосымша біздің енді тиісті мамандар жергілікті жерлерге шығып, соларменен жұмыс жасайды. Оларға менен семинар, лекциялар оқиды, дөңгелек столдар өткізеді. Одан кейін біз мемлекеттік емес органдарменен бұл жөнінде жұмыс жасап жатырмыз. Арнайы құрылған өздерінің есептеріменен мемлекеттік емес ұйымдар бар. Соларда біздің мемлекеттік органдардың қызметкерлерімен бірігіп, елді мекендерге шығып, арнайы жұмыс жүргізіледі. Бұл сұрақ біздің енді әрдайым бақылауымызда. Оның үстінде қазіргі дүниежүзіндегі болып атқан құбылыстарды біз енді жақсы түсінеміз. Әсіресе араб мемлекеттерінде болып атқандығын, сондықтан біз оған осы республикадағы тиісті органдарменен бірігіп жұмыс жасап жатырмыз. Әрдайым бақылауымызда болады. Биылғы жылға берілген қаражаттың игерілу жөнінде мен жаңа айттым. 10 айдың ішінде берілген қаражат 99%-ға игерілген. Жылдың аяғына дейін берілген қаржы сол 99%-ға игеріледі. Сізге көп рахмет. КТК телеарнасы, келесі сұрақ. Олжас Рамазанов, телеканал КТК. Вопрос касательно обучения будущих предпринимателей. Вы сказали то, что есть 15 центров предпринимателей, 12 бизнес-школ. Наверняка известна цифра, число тех, которые обучились и получили сертификаты. А есть ли число тех, которые реально занимаются бизнесом из них? А второй вопрос, это даже не вопрос, а уточнение. Касательно перевода на газ. Вы наверняка провели расчеты, ваши специалисты, и во сколько обойдется это массовый переход всех автомобилей и окупаемость за сколько времени? Спасибо. Что касается обучения наших предпринимателей, я в своем выступлении об этом сказал. Те, которые учились, почти 95%, они получили сертификаты. И те предприниматели, которые получили сертификаты с поддержки реализации государственных программ, таких как дорожная карта бизнеса, дорожная карта занятости, они своим делом занимаются, они работают. Что касается перехода на газ транспортных средств нашей области, я в своем выступлении сказал, в первую очередь мы будем переводить бюджетные учреждения. С каждой бюджетной организацией этот вопрос отработан. Примерно переход на газ для одного транспортного средства составляет от 130 до 170 тысяч тенге. Если сегодня литр бензина стоит от 120 до 139 тенге, то если при переходе на газ это будет стоить 23 тенге. Вот посчитайте, сколько раз будет дешевле заправка с газом. Тем более газ мы сами производим, добываем. И сейчас мы в первую очередь в городе Ахтубе, в районных центрах начали строительство газозаправочных станций.
Рахмет, келесі сұрақ Егемен Қазақстан. Ассалаумағалейкум, Егемен Қазақстан, Нұрбай Мұрат. Мен білгім келгені, Ақтөбе еліміздегі үлкен мегаполистің біреуіне айналуы тиіс еді, мемлекеттік жоспар бойынша. Осы жұмыс іркіліс тапқан жоқ қой, мына әлемдік дағдарысқа байланысты, елдегі экономикалық жағдайларға байланысты. Одан кейін Ақтөбе жаңа 9 жолдың торабы жұмыстары қалай жүріп жатыр? Рахмет. Сұрағыңыз өте дұрыс. Сіздер білесіздер, елбасының тапсырмасына сәйкес Қазақстанда 4 мегаполис болу керек: Алматы, Астана, Шымкент, Ақтөбе. Ақтөбеде ол жұмыс жалғасып жатыр. Дағдарысқа байланысты тоқтап қалған жоқ. Арнайы қабылданған бағдарлама бар. Ақтөбе агломерация деген соған бағдарламаға сәйкес жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол келешекте де жүргізіледі. Ешқандай тоқтау деген болмайды. Екінші мәселе, жаңа дұрыс айттыңыз, Ақтөбе қаласы мынау темір жолдың, тас жолдың, әуе жолдың орталығы болып есептелінеді. Оның үстіне мынау Европаға өтетін негізгі көліктер Ақтөбе арқылы өтеді. Сондықтан біз оны толығыменен пайдалануымыз керек. Біз қазір Қазақстан темір жолы менен жұмыс жасап жатырмыз. Үлкен транспорттық логистикалық орталық құру жөнінде. Жақында осы компанияның президенті Асқар Мамин бізге келіп кетті. Ол кісіменен біз меморандумға қол қойдық. Мен жаңа айтып кеттім, 27 қарашада бізде үлкен инвестфорум болады деп. Сонда да біз Асқар Мамин мырзамен тағы да кездесеміз, келісеміз. Келесі жылдан бастап, бұйырса деп айтайық, осы орталықтың құрылысы басталады. Сізге рахмет. Тенгринюс. Айдана Усупова, Тенгринюс. Прокомментируйте, пожалуйста, ситуацию с заместителем акима области Сарой Нуркатовой, ее сыном и снохой. И хотелось бы знать, подпишете ли вы ее заявление об увольнении, и вообще разговаривали ли вы сами с ней об этом. И также еще один уточняющий вопрос по поводу перехода на газ. Вы говорили, все-таки свою собственную служебную машину вы будете переводить на газ? Все. Что касается Нуркатовой, я с ней несколько раз беседовал. Конечно, она допустила ошибку по отношению соблюдения Кодекса чести государственного служащего. Она буквально несколько дней тому назад подала заявление. Сейчас она по собственному желанию будет освобождена. Со всеми вопросами, касающимися ее деятельности, сына, снохи, мы разобрались. Сын освобожден от занимаемой должности. Сноха тоже, она освобождена от занимаемой должности заместителя, по-моему, начальника управления внутренней политики. Благодарю вас. Что касается переводу, конечно, обязательно. Я же должен показать пример. Вопросы жоқ. 24 кезет. Нұрқатова Сара Қайыржанқызына байланысты бұл мәселеменен біз енді толығыменен айланыстық. Мен ол кісіменен бірнеше рет кездестім. Шын айтқан кезде ол кісі қызметкер есебінде жаман қызметкер емес. Бірақ енді мынау мемлекеттік қызметкерлердің кодексін бар, онда енді жазылған, осы жөнінен ол кісінің жіберген қателігі бар. Ол кісі сол өзінің қателігін түсініп, осыдан бір 5-6 күн бұрын өзінің еркіменен жұмыстан босайым деп арыз жазды. Қазір енді ол арыз мен келгеннен кейін толығыменен қабылданады. Ол кісі өз еркімен өзінің қызметінен босатылады. Уважаемые коллеги, я бы хотел напомнить, что до конца нашего времени, рабочего времени осталось 15 минут, поэтому вопросов еще очень много. Давайте продолжим работу. Пожалуйста, следующий вопрос. Ассалаумағалейкум, Бердібек Мәшбекұлы. Менің сұрағым, дәл қазіргі таңда осы өз сөзіңізде айтып өттіңіз. Базар бағамын тұрақтандыру мақсатында атқарылған жұмыстарды айтып өттіңіз. Енді басқа да қызмет түрлерінің бағасын тұрақтандыру бағытында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Және де тағы да бір сұрақ, жаңа өз сөзіңізде Ақтөбе облысындағы газдың
Біріншіден, мынау қызмет көрсетуге баға емесе тариф жөнінен. Ол жөнінен біз енді қазір жұмыс жасап жатырмыз. Тиісті мынау мемлекеттік органдарменен бірге қазір енді судың болсын, жылудың болсын, жарықтың болсын тарифтерін қараймыз. Әрине, қазір енді мынау баға қымбаттап атқаннан кейін олардың да тарифтері өзгереді. Бірақ енді біз бұл жерде бір нәрсені түсінеміз. Ол мынау халыққа көрсететін қызмет. Соны енді барынша көп қымбаттамауға жұмыс жасаймыз. Газдың қоры менен мөлшері жөнінен ол енді қазіргі таңда енді қазіргі біздің енді жасап атқан жұмыстарымыз, бұл да енді елбасының берген тапсырмасы, мынау барлау геологиялық жұмыстарын біз қазір көбейтуіміз керек. Әсіресе сол жаңағы сол жердегі жұмыс істеп атқан компаниялардың қарыз арқылы ол жөнінен енді тапсырма берілген, ары қарай жұмыс жасаймыз. Рахмет, келесі сұрақ СТВ. Добрый день, Азамат Сыздыков, телеканал СТВ. Вы сказали об оптимизации областного бюджета более чем на 2 миллиарда тенге. Скажите, какие статьи расходов были сокращены? Спасибо. В первую очередь были сокращены статьи расходов, которые направлены на приобретение оборудования, инвентаря, некоторых транспортных средств и на некоторые строительные работы. В результате по каждому администратору мы сделали анализ и оптимизировали на сумму, как я уже сказал, на 2,5 миллиардов тенге. И эта работа будет продолжена. Я в своем выступлении сказал, что есть специальная рабочая группа, которая занимается каждым администратором, с каждым предприятием, с каждым бюджетным учреждением, для того, чтобы излишних расходов государственных средств не было. Казарадио, пожалуйста. Азамат Жомардылы, Қазақ радиосы. Бердібек Мәшбекұлы, облыстағы әлеуметтік нысандарды мүгедектерге арнап бейімдеу, яғни пандустар салу жағдайы қалай болып жатыр? Осыған тоқталып өтсеңіз. Құрылысшыларменен жұмыс жүргізіліп жатыр. Жаңа құрылыс объекттерін салған кезде міндетті түрде пандустары болсын деген. Салынып қойған объекттерде қосымша пандус салу жөнінен. Бірақ енді қазіргі мәлімет бойынша мынау жұмыс істеп жатқан барлық объектілердегі пандустың көлемі 20% құрайды. Бізде бір мемлекеттік емес ұйым бар, оны басқаратын сол үшінші топтағы мүгедек азамат осы пандустарды салумен айланып жүрген біреу сол жігіт. Ол өзі өте ол мәселені жақсы білет. Жақында ғана мен онымен кездестім. Енді қосымша бір айтқан мәселелері бар. Әсіресе мынау қаржы бөлу жөнінде. Мен ол кісіге айттым, кейін бір тағы да кездесеміз, көмектесеміз деп. Өйткені себебі оның өзінің жобасы бар. Оның жобасы басқа кәсіпорындардың жобасымен салыстырғанда арзан, тиімді, ең негізгісі ол өзі мүгедек болғаннан кейін білет қалай салу керек, қай жерде салу керек екенін. Сондықтан бұл жұмыспен біз ары қарай айлансамыз. Сізге көп рахмет. Келесі сұрақ информбюро, пожалуйста. У меня такой вопрос вот в связи с Нуркатовой. В целом хотелось бы уточнить, как вообще складываются ваши отношения с вот той командой, которая осталась в Актюбинской области, потому что были тоже случаи, что там в СМИ писали о том, как вы критиковали работу акимата областного. В целом, были ли еще какие-то увольнения и планируются ли в целом? Спасибо. Для того нужна там другая команда, но после выступления на эту должность я принял у всех руководителей управлений департаментов отчеты и у акимов районов, и потом сказал, у кого есть какие недостатки, на что надо обратить внимание. На сегодняшний день, согласно поданных заявлений,
кроме Нурхатовой, освобождены от занимаемой должности, переведены на другую должность руководителей управления культурой и внутренней политики. Дальше мы будем работать. Конечно, есть замечания. Сейчас, когда идет кризис, работать, как работали прежде, нельзя. Если мы раньше работали 8 часов, примерно я говорю, сейчас надо 10-12 часов работать надо. Но работать надо эффективно. Я не зря начал по отношению поручения президента и о тех мерах, которые мы принимаем. Особенно по отношению изыскания внутренних резервов для роста экономики, для наведения порядка в отчетности. Вот это как раз это направлено. Потому что мы сейчас должны искать какие-то пути, источники, возможности для того, чтобы не допустить снижения роста экономики региона. Поэтому здесь вот такое есть требование, и так дальше будем работать. Я всем сказал, кто не будет справляться той задачей, которые поставлены перед управлением или перед районным акиматом, то они будут освобождены. Благодарю вас. Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ассалаумағалейкум, Бердібек аға. Мынандай мәселе, ең бірінші. Ақтөбе 90-шы жылдары шекаралық елді мекендердің біразында адамдар көшіп кеткен болатын. Дәл қазіргі таңда осы стратегиялық шекаралық елді мекендердің жағдайы қалай? Екінші сұрақ, мынау Шығыс Қазақстанда болғаныңызда мектеп мәселесін бір жақты еткенсіз. Енді оқып отырмыз, мынау 47 саманнан тұрғызылған, ағаштан 12, қамыстан 8 мектеп тапқан екенсіз, мәслихаттың алдына көтерген екенсіз. Осы мәселе қалай шешілді? Осы уақыттың ішінде мен барлық аудандарды аралап шықтым. 80-ге жуық елді мекенде болдым. Соның енді ішіндегі біздегі 5 аудан шекаралық аудан болып есептеледі. Бір жағы Ресей Федерациясымен, екінші жағы Өзбекстанмен. Жаңағы сіз айтқандай халықтың көшуі, санының азаюы деген тоқтатылды. Соңғы кезде Ақтөбе облысында жалпы халықтың санының өсімі бар. Ал енді сол шекаралық аймақтардағы халықтың тұрмысы жағдайы, мен айтар едім, жаман емес, но бірақ мәселелер бар. Жаңа айтып кетті, мысалы, жол мәселесі, су мәселесі. Ал енді мектептерге байланысты, ол да қойған сұрағыңыз дұрыс. Мен елді мекендерді аралаған кезде ең бірінші барып көретін нысандарым ол мектеп, аурухана, балабақша, жаңағы су беретін, жылу беретін объектілер. Сондағы байқағаным, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, қанша қамыстан, ағаштан, саманнан салынған мектептердің бар екендігін. Қазір енді тиісті басқармаларға тапсырма берілді. Ең бірінші кезекте жаңағы 6 қамыстан салған пешпен жағылатын мектептердің орнына жаңа мектеп салуымыз керек. Біз қазір енді осыменен айланысып жатырмыз. Келесі жылдың бюджетіне ақша саламыз. Қосымша бағана айтып кеттім, мынау кәсіпкерлердің, демеушілердің мүмкіндігін пайдаланамыз. Одан кейін нұрлы жол бағдарламасына сәйкес мынау апаттық жағдайда 3 маусымда оқитын мектептерге қаржы бөлінеді. Биылғы таңда бізде 3 мектеп салынып жатыр. Келесі жылы біздің жоба бойынша 4 мектеп салыну керек. Солардың нәтижесінде 2017 жылы біз апаттық жағдайдағы мектептердің барлығын жоямыз. Ал енді мынау халықтың, оның ішінде баланың санының өсуіне байланысты қосымша 3 ауысымда оқитын мектептер пайда болып жатыр. Біз олардың санын енді бұйыртса деп айтақ 2018-2019 жылы толығыменен жоямыз. Сізге көп рахмет. Келесі сұрақ Евразия, пожалуйста. Первый канал Евразия, Эльмира Ишмухаметова. Бердібек Машбекович, такой вопрос. Вы ранее говорили, что в области есть проблемы в сфере здравоохранения, ну, в частности, нехватка квалифицированных кадров. Какая работа ведется в этом направлении? И по заместителю Саре Нуркатовой уточнение. Она написала заявление по собственному желанию или все-таки попросили уйти? И как вы относитесь к такому поступку? Во-первых, что касается проблем здравоохранения, я в своем выступлении уже осветил
ну, дополнительно, Эльмира, на ваш вопрос хочу сказать. Онкология, туберкулез, вопросы есть. Хотя заболеваемость снижается. Какие меры принимать, я уже сказал. Мы должны в первую очередь до конца завершить скрининговое обследование, и тех выявленных больных надо направлять на лечение. Что касается кадров. Несмотря на наличие медицинского университета, сегодня нехватка врачей 70. Но сейчас дано поручение всем акиматам, где есть дефицит кадров, чтобы они заключили соответствующие договора с медицинским университетом. Я думаю, что в ближайшее время эту проблему решим. Что касается Нуркатовой, я уже отвечал. Она написала заявление по собственному желанию. Она признает, что она допустила ошибку по отношению соблюдения Кодекса чести государственного служащего. В отношении сына, снохи, я уже сказал. Спасибо. Свобода слова, пожалуйста. Вот Тамашакова, свобода слова. Бердибек Машбекович, как в области ведется борьба с коррупцией, насколько принимаемые меры эффективны? Ну, как по всей стране, у нас тоже ведется соответствующая работа с борьбой с коррупцией. В результате мы освобождаем людей. Есть люди, которые привлечены к уголовной ответственности. Есть люди, которые сидят в тюрьмах. И эта работа будет постоянно дальше проводиться и продолжаться. Мы на недавнем заседании комиссии по борьбе с коррупцией об этом говорили, всех предупредили, и работа будет дальше. Конечно, этот вопрос будет постоянно на контроле, и мы будем принимать самые жесткие меры, особенно по отношению государственных служащих и даже депутатов. У нас были 2 депутатов, которые тоже были связаны с коррупционными нарушениями, и предупредили, что будет приняты, еще раз повторяю, самые жесткие меры. Благодарю вас. Уважаемые коллеги, мы работаем более часа, поэтому последних 2 вопроса от Total и Ортком, пожалуйста. Добрый день. Подскажите, пожалуйста, правда ли, что в октябре планируют отменить социальный проезд для пенсионеров? Если да, то почему? И второй вопрос. Как вы бы могли прокомментировать ситуацию, когда в начале ноября на открытии школы поселка Урлея в Актюбинской области детки, маленькие школьницы ждали вас порядка нескольких часов на открытом ветре без головных уборов? И не могли бы вы на русском языке, пожалуйста, прокомментировать вопрос о борьбе с терроризмом в области? Спасибо. Хорошо. Что касается оплаты за проезд пенсионерам, студентам, во-первых, я считаю, что, как это было сказано президент, его поручение, любая социальная поддержка, она должна быть адресной. То есть социальную поддержку должны получать те люди, которые в них нуждаются. А у нас как было? Получали все льготы. Ну, например, пенсионер 90 лет. Он никогда не ездит на общественном транспорте. Студент. Учебный корпус, общежитие находится в одном месте. Куда он поедет? Если он куда-то на свидание, пожалуйста, пусть за счет своих средств. Поэтому мы не отменили. Я вот в некоторых изданиях было, что в Актюбинской области отменили социальный проезд. Мы ничего не отменили, все мы сохранили. Но мы будем давать только тем, кому это положено, кто нуждается, кто ездит. Особенно малоимущим слоям населения, ветеранам, там, студентам. Сейчас наши сделали расчет, примерно там 1000 с чем-то тенге, с учетом, сколько раз эти люди пользуются общественным транспортом, ежемесячно будут выдаваться пособия по линии органов социального обеспечения и образования. Что касается детей в Урлю, если честно сказать, здесь виноваты те, кто организовывал, то есть акимы сельского округа и города. Я никогда никому не даю такое поручение и никого не заставляю, особенно детей, и наоборот другое, не надо детей заставлять. И никто там несколько часов не ждали, ну, примерно, наверное, минут там 10 или там 15, наверное, ждали. Но те люди, которые это организовали, получили соответствующие наказания. Я всех предупредил, не надо заниматься формализмом
И не надо детей учить к этому. И не надо специально для Акима в области собирать детей или там работников бюджетной сферы. Так что я думаю, что этого больше на территории области не будет. Что касается терроризма, я уже говорил, да, действительно, особенно по отношению экстремизма, по отношению некоторых вопросов, связанных с религией, у нас есть вопросы. Вопросы есть в 4 районах, а эти районы я назвал. Для этого мы первое что сделали? В Кемеровском районе создали региональный центр по борьбе с экстремизмом и терроризмом. Там будут работники Комитета национальной безопасности, прокуратуры, других специальных органов, которые будут постоянно совместно с местной властью заниматься этими вопросами. Второе. Будет дальше продолжена работа по проведению разъяснения, пропаганды и так далее. Следующее. Поддержка неправительственных организаций. У нас несколько неправительственных организаций занимаются именно этими вопросами. Они постоянно встречаются с населением, где есть эти проблемы, и проводят соответствующую разъяснительную работу. В результате вот за последние 2 года количество салафизмом, который занимается и джихадом, уменьшилось почти 2 раза. И дальше мы работу совместно с специальными органами, неправительственными органами будем продолжать. Благодарю вас. Воротком Кизет, пожалуйста. Добрый день. Вот на расширенном заседании правительства под председательством главы государства и вчера на селекторном заседании правительства активно обсуждался вопрос приватизации. Вот как в Актюбинской области с этим обстоят дела и что планируется делать для увеличения темпов работы? Что касается приватизации, по области на приватизацию выставлено 18 объектов. На сегодняшний день 6 из них проданы. Сумма поступления 62 миллионов тенге. С остальными мы занимаемся. К сожалению, по некоторым объектам уже 3 раза проводились торги. Желающих купить этих объектов нет. Может такой вопрос, почему 62 миллионов тенге? Потому что крупные объекты, ну, например, энергетические объекты, тепловые объекты, они проводятся с республики. У нас проводятся конкурсы по приватизации тех объектов, которые находятся в коммунальной собственности. Думаю, эта работа проводится и дальше будем проводить. Мы проводим соответствующую работу с населением по отношению участия их в вопросах и приватизации, и легализации, особенно среди бизнесменов. Мы понимаем, что должен быть хозяин и должны поступать соответствующие деньги в бюджет нашего государства. Благодарю вас, уважаемые коллеги, я благодарю вас за активное участие в нашей пресс-конференции, а также особо благодарю вас, Бек Мажимек. Желаю вам успехов, удачи в вашей Я работе. хотел всех поблагодарить за то, что вы пришли, за ваши вопросы. Келгендеріңізге үлкен рахмет, қойған сұрақтарыңызға. Жақсы сау болыңыздар. На этом мы завершаем. До свидания.